күні. Бұл мереке қай кезден басталып тойланады? Бізге мерекелерден қандай ерекшелігі бар? Балалар қандай ойыншықтарды жақсы көреді? Біздің мақтанышымыз аяулы Ғабит қызының үйі құдды бір ойыншықты кенетерсін. Клара әжей қуыршақтарға киім тіккенді ұнатады. Осы және өзге де қызықты ақпараттар бүгінгі бағдарламадан. Сәлем, Ақмерей, мейрамың мен. Сәлем, өзіңе де құтты болсын. Менің сыйлығымды қабыл ал. Рахмет, қандай керемет сыйлық. Мирхан, сен білесің бе, бұл менің сүйікті мерекем. Неліктен? Өйткені, бұл күні екі бірде қуаныш. Біріншіден, бұл біздің балалардың мерекесі болса, екіншіден, көптен күткен жазда келіп жетті ғой. Иә. Бірінші маусым бүкіл әлемде балаларды қорғау күні. Ал бұл мереке қай кезден бастап тойланатынын білесің бе? Бұл күнді тек біздің ел ғана емес, 1949 жылдан бері әлемнің көптеген елі тойлайды. Тұңғыш рет 1950 жылы аталып өткен халықаралық балалар күнінің өз жалауы бар. Бұл жалауда жер шарын қоршаған түрлі бала бейнеленген. Халықаралық балалар күні әлемнің түкпір-түкпіріндегі балаларға қуаныш, бақыт сыйлайтын мейрам ғана емес, кішкентай балалардың құқығын қорғап, оларға қамқор болуға үндейтін мереке. Балалар, тай, ай сөздері қандай дыбыстан аяқталады? Қысқа и. Дұрыс-ақ, ал қысқа и дыбысын біз осындай қысқа и әрпімен таңбалаймыз. Балалар, қолдарыңа қаламдарыңды алып, бізбен бірге қысқа и әрпін жаза қойыңдар. Балалар, қысқа и дыбысы қандай дыбыс? Дауыссыз. Ал енді біз өткен дыбыстардың барлығын қосып, қысқа и бар сөздер ойлайық. Ата, айран. Ай, ай, шай. Апай. Ағай, апай, айран, ай. Мерхан, көзіңді жұмшы. Енді ашуыңа болады. Қандай керемет! Рахмет саған, Ақмерей. Мерхан, сен не істеп тұрсың? Тоқтай тұр. Бұл менің 23-ші ойыншығым. Алақай. Ал біздің бүгінгі қонағымыз аяулымның ойыншығын санау мүмкін емес. Құдды бір ойыншық дүкені дейсің. Аяулым Ғабит қызы 4 жаста. Ол қаламыздағы ойыншық аса көп балалардың бірі. Үйінің кенжесі болған соң ата-анасы оған үнемі ойыншықтар тойытқан. Қазір аяулымның ойыншығы 3000-нан астам. Олардың арасында жұмсақ ойыншықтар, қуыршақтар, музыкалық аспаптар, ас үй жабдығы, түрлі дамыту ойыншықтарымен қатар сырғанақ, әткеншек те бар. Анасының айтуынша, бүлдіршін Барби қуыршағын ерекше ұнатады. Қазір аяулымның ойыншық қоржынында 500-ден астам қуыршақ бар. Бұл бүлдіршіннің ең сүйікті қуыршағы. Аяулым ойыншық ойнаумен қатар сурет салғанды, би билегенді де ұнатады. Қош келдің. Сәлем. Расымен де сенің ойыншығың 3000-нан астам ба? Иә. Бұларды саған кім сыйлады? Папа.
сен білезіктерді тоқу білесің бе? Иә. Ол үшін бізге не қажет? Мындай сөмкеде. Онда іске кірсейік. Аяулым, сенің жасың нешеде? 4. Саған мынандай білезіктерді тоқуды кім үйретті? Тәте. Аяулым, сен өлеңдер білесің бе? Айтып беші бізге біреуін. Мен баған сайын, дастақаны дайын, құйылу кеседе айтымны сайы. Менің алқам дайын. Екеуімде де әдемі шығыпты. Аяулым, насаған. Насаған. Бізде бүгін қонақта болған аяулым Ғабит қызы. Қымбатты балалар, біздің өнерлі достарымыз Айдарына жазған өлең шумақтарыңыз, салған суреттеріңіз болса, біздің электрондық поштамызға жіберуіңізге болады. Жасыңыз бен аты жөніңізді көрсетуді ұмытпаңыз. Ошақ, оттау, оттан басталады. Балалар, өлеңде берілген сөздер қандай дыбыстан басталады? От. Ошақ, оттау, оттан басталады, одан. Дұрыс айтасыңдар, бұл О әрпі. Ал О әрпін біз осылай таңбалаймыз. Балалар, қолдарыңа қаламдарыңды алып, бізбен бірге О әрпін жаза қойыңдар. Балалар, о дыбысы қандай дыбыс? Дауысты. Дұрыс айтасыңдар, ал енді о дыбысы кездесетін сөздер ойлайық. Қой, орақ, ошақ, от, ойлау, ормақ, орман, отыр, оқушы, от, орман, отыр, ойыншық. Отан, оран. Берілген сөздерден о әрпін тауып көріңдерші. Отын, қоңыз, орындық, орамал. Бізбен бірге билейік. Балдәурен мекені, қуаныш кернейді, шаттыққа бөлейді.
міне балалар. Дұрыс айтасындар. Бұл қыз балалардың сүйікті ойыншығы қуыршақ. Ал қуыршақ сөзі қандай дыбыстан басталады? Қы. Қы. Ал қы дыбысын біз осындай қы әрпімен таңбалаймыз. Балалар, қолдарыңа қалам алып, бізбен бірге қы әрпін жаза ойыңдар. Зейнеткер Клара әжейдің үйінде қуыршақтың түр-түрі бар. Олай болса, назарларыңыз бізде болсын. Зейнеткер Клара Қадырберлиеваның коллекциясында шамамен 200-ден астам қуыршақ бар. Клара әжей оларды өз зейнетақысына сатып алған. Ол қуыршақтарға сәнді киімдер тоқумен қатар, олардың шаш үлгісіне де аса мән береді. Бір қуыршақтың шашын өруге 4 сағат уақытын жұмсаған кезі де болған. Зейнеткер қуыршақ бейнесін аксессуарлармен толықтырғанды да жөн санайды. Оларға тағатын моншақ, алқа, сырға секілді әшекей бұйымдардың да біразын тойдан сыйлық ретінде алса, ал қалғанын қала дүкендерінен сатып алған. Клара әжейдің қуыршақтарының ең ұзыны 96 сантиметр болса, ең кішісі 19 сантиметр. Балалар, қы қандай дыбыс? Дауыссыз. Дұрыс айтасыңдар, ал енді қы дыбысынан басталатын сөздерді атайық. Қалам, қуыршақ, қарындаш, қарлығаш, қалам, қала, қуыршақ, қарға. Мен қуыршақпен ойнағанды жақсы көремін. Ал біздің бүлдіршіндер қандай ойыншықпен ойнағанды жақсы көреді? Ендеше көгілдір экранға назар аударайық. Оған лего ойнайды. Мен қуыршақ ойнауға жақсы көремін. Доп ойнағанды жақсы көремін. Оятта машинаны істейміз. Мен қуыршақпен ойнағанды жақсы көремін. Оны ұйықтатамын, тамақ жегіземін. Төсегіне салып, ұйықтатамын. Лего ойнауға жақсы көрем. Мен одан камаз ұрам. Лего ойыншықпен ойнағанды жақсы көрем. Мен қуыршақты ұйықтатамын. Ойыншық еткенде ойнағанды жақсы көремін. Мен оны ұйықтатамын. Тамақ жегіземін. Доппен мен қақпашы болам. Мен өт сөндіруші ойыншық ойнағанды жақсы көрем. Өткені ол бір жақ өрттеніп жатса, сумен сөндіреді. Қымбатты көрермен, біз бүгін қандай әріптермен таныстық? Қысқа и, о, қы. Жарайсыңдар балалар, енді өздеріңізге арналған тапсырмамыз бар. Жұмбақтың шешуін табыңдар. Жайлауда бар, бөрікте жоқ, майда бар, өрікте жоқ, ол қандай әріп? Ал енді жоғалған дыбысты табыңдар.
Шапан, тон. Сіздердің ішінен қы әріпін табыңдар. Қол шатыр, қызанақ, қас, қияр, қасқыр. Жарайсыңдар, балалар, біздің бағдарламамыз осымен тәмәм. Келесі жексенбіге дейін сау-саламатта болыңыздар!